Батыс Грузияда жүзім жинау науқаны басталды. Бұл шара елде Ртвейлі мерекесі ретінде тойланады. Дәл осы жемістен елдің атақты Хванчкара шарабы жасалады. Биыл елде 800 тонна жүзім жинау жоспарланған. Ал одан жасалған шараптың көп бөлігі экспортқа шығарылады. Раача Кавказ тауларының бөктеріндегі ең әдемі жер. Мұнда жүзім өсетін Хванчкара елді мекені бар. Шарап өндірісінде жүзімнің дәл осы түрі пайдаланылады. Сондықтан жеміс жинау науқанына деген назар ерекше. Оны бақылауға сала министрі де келді. Өнім жинау науқанын көру үшін қиындықтар немесе шешілмей жүрген түйткілдер бармай екен деп арнайы келдім. Себебі мемлекет бұл шараның ешбір іркіліссіз өтуіне жағдай жасайды. Биыл 600 тонна өнім жиналды. Тағы 100-150 тонна қосылады деп күтіп отырмыз. Жүзім жинауға мұнда еңкейген қарттан еңбектеген балаға дейін қатысады. Себебі бұл жайғаны шаруашылық емес, жылда атап өтілетін дәстүрлі мереке. Ал күндізгі ауыр жұмыстан кейін грузиндер кешке мерекелік дастарханда бас қосады. Жалпы грузин шарабы негізінен Қазақстан, Польша, Беларусь пен Балтық теңіз жағалау елдеріне тасымалданады. Биыл 600 миллион шөлмек сусын сыртқа шығарылмақ. Бұл грузин экспортының небәрі 3%. Дегенмен жергілікті билік шарап жасаушыларға қолдау көрсетуді жалғастырмақ. Себебі бұл экономиканың бір саласымен қоса ұлт мәдениеті дәстүрінің де бір бөлшегі. Ал жеміс көп болса, ел жыл бойы молшылықта өмір сүреді деген ырым бар. Қанат Жүнісбеков, Азиза Мақұлбаева, Мамука Гаганидзе, Рача, Грузия.